Жаңа туған нәресте қандай диагнозбен дүниеге келсе де, өз отбасында тәрбиеленуі керек. Бұл ана үй қоғамдық қорының бас тұраны. Мақсат әлеуметтік жетімдіктің алдын алу. Құрылғанына 11 жыл болған бірлестік қолдауымен балалар үйіндегі сәбилер саны 2 есеге қысқарған. Қызметкерлер ерекше балаларға күтім жасаудан бастап отбасыларға орналастыру бағытындағы жұмыстарды жүргізеді. Бұл туралы Көшім арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығына арнайы барған бағдарлама авторларының бірі Питтсбург университетінің профессоры Трейси Ларсон мәлімдеді. Қоғамдық қор осыдан 4 жыл бұрын көшім арнай әлеуметтік қызмет көрсету орталығымен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойған. Осылайша мекеме ерекше балаларға күтім жасаудың әлемдік тәжірибе үлгісін енгізген. Ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған интернатта трансформациялау Питтсбург университеті әзірлеген балажан жобасы аясында жүзеге асырылуда. Понимаем, что, скажем, ну вот прям в одночасье. Балалар интернатының бір күнде жабылмайтынын түсінеміз, бұған бірте-бірте көшуге болады. Бірақ біз балалардың интернатқа емес, патронатты отбасыларға барғанын қалаймыз. Сондықтан өткен жылдан бастап, біз осы жұмыстарға басымдық беріп келеміз. Сәбиді перзентханадан шыққан бойда патронаттық отбасыға орналастыру әлдеқайда жеңіл. Ал интернатқа келген баланы қамқорлыққа беруде біраз қиындыққа тап келеміз дейді мамандар. Әсіресе бұл жас өспірімдер көп балалы отбасындағы немесе мүмкіндігі шектеулі балалар. Что даст, скажем, уменьшение количества детей? Интернатта тәжірибелі мамандар жетерлік, алайда бұл балалар атана меріміне зәру. Себебі әр балаға жан жылуы аса қажет. Соның ішінде диагнозбен дүниеге келген сәбилерге. Себебі жайлы орта оның дамуына да оң әсерін тигізеді. Біздің мекемеде тамақ, медициналық көмек барлығы бар, бірақ бұл балаға жанұя жылуын бере алмайды. Көшім арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында қазірдің өзінде бұл бағытта бірқатар іс-шаралар қолға алынған. Құрмет пен қамқорлық деп аталатын шара соның бірі. Осы супервизия бойынша баламен қатынас, баламен бір деңгейде отыру, баланың атын айтып, баламен жылы қатынаста болу, қауіпсіз ортаны тағайындап алу, баланың көңіл күйіне қарау, баланың барлық жағдайын жасауға мамандар біздің икемделді. Жалпы дефектологта бізде 6 дефектолог супервизиядан өтті, сосын тәрбиешілерден 12 тәрбиеші супервизиядан өтті. Балажан бағдарламасының авторы доктор Трейси Ларсон орталықта атқарылған жұмыстарға оң баға беріп, алдағы уақытта бұл тәжірибені елдегі өзге де интернаттарға тарату бойынша ұсынысын жеткізді. The ultimate goal of having kids have a forever family and... Ең бастысы әр баланың отбасында тәрбиеленуі. Бұл біздің бағдарламамыздағы ең маңызды тұс. Сондықтан интернаттағы балаларды бауырына басып, қамқорлыққа аламын деген ниетті жанашы жандар көп болса екен дейміз. Айта кету керек, соңғы жылдары балалар үйіндегі сәбилер саны 2 есеге қысқарған. Гүлден Аюпова, Әділбек Исаков, Саид Семиғолла, Ақжайық ақпарат.